Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Солтүстік Қазақстан облысының әлеуметтік нысандары жаңарып, тұтас инфрақұрылымы жақсарады. Қазынадан 140 миллиард теңге бөлініп, оған аймақта озық үлгідегі аурухана бой көтереді, ескірген білім беру мекемелері жөнделеді. Артылған қаражы төңірге күнгейден көшіп барған халыққа баспана салуға жұмсалады. Бұл жұмыстың барлығы президенттің тапсырмасына сай алдағы 3 жылда жүзеге асуы тиіс. Солтүстік Қазақстан облысында жаңа аурухана салу мен білім беру мекемелерін жөндеу, жолдарды жаңғырту мен тұрғындарды баспанамен қамту. Бұл мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жыл басында үкімет пен жергілікті атқарушы органға жүктеген міндеттері. Оны іске асыруға президент арнайы бағдарлама әзірлеп, бір облыстың бюджетімен пара-пар қаражат бөлуді тапсырған болатын. Бұл 139 миллиард теңге. Елбасы Қазақстан мен Ресей өңіраралық форум аясында облыс басшылығымен кездесіп, атқарылған істерді екшеді. От имени всех северокавказцев солтүстік қазақстандықтардың атынан бізге ұдайы көңіл бөліп, тұрақты қолдау көрсетіп келе жатқаныңызға алғыс білдірем. Қауіпсіздік кеңесінің отырысында бір қатар тапсырма бердіңіз. Өңірімізге 139 миллиард теңге бөлінетін болды. Енді барлық білім беру мекемелерін жөндеуден өткіземіз. Емдеу ұйымдарын да жаңартамыз. Жақын арада заманауи аурухана бой көтеріп, университеттің жаңа оқу корпусы салынады. Оған қоса 96 елді мекен ауыз сумен қамтылады, және 1700 шақырым автокөлік жолы жаңғыртылады. Это все уже сделано? Это будем делать в течение трех лет. Вот 139 миллиардов тенге. Больницу будете строить? Да. Корпус университета? Будем строить. Водоснабжение, автомобильные дороги? Да, да. Хорошо. Облысты дамытуға арналған бағдарлама 2021 жылға дейін жүзеге асырылады. Оның аясында кәсіпкерлік, агроөнеркәсіп, денсаулық сақтау, білім, инженерлік және көлік инфрақұрылымы саласында ауқымды жобалар қолға алынады. Қазірдің өзінде кейбір жобалардың сметалық құжаттары дайын, таяу уақытта құрылыс жұмыстары басталады. Жалпы елбасының тікелей тапсырмасы бойынша қолға алынған бұл бағдарлама арқылы аймаққа оңтүстік өңірлерден 13 мың адам қоныс аударады. Ол үшін Қызылжар өңірінде жаңа баспаналар салынып жатыр. На этом участке мы выполняем установку компонентов на ручном оборудовании, на автоматическом оборудовании. Что нам позволило? Здесь нанесли уже? Нанесли паяльную пасту, а вот это уже готовое, то, что мы получили. Мемлекет басшысы аймаққа жасаған сапары кезінде тағы бір өзекті мәселеге баса назар аударды. Бұл өңір кәсіпорындарының қайта қанат қатайтып, заман талабына сай дамуы. Бұл өндіріс ошағының құрылғанына бір ғасырға жуықтады. Соған қарамастан қондырғылары толықтай автоматты жүйеге негізделген, және мұнайгаз, қорғаныс, теміржол саласына қажетті жабдықтар шығарады. В этом году мы ждем увеличения заработной платы. Да, да. Я уже дал. Да, мы это исполняем. Зауыт еңбеккерлерін осы уақытқа дейін жалақы мәселесі толғандырып келді. Таяуда бұл түйткілдің де түйіні тарқаған. Қазір жұмысшылардың орташа жалақысы 110 мың теңгенің шамасында. Айта кетейік, өндіріс ошағы өткен ғасырдың орта шенінде, яғни соғыс жылдары кеңес әскерін қажетті дүниелермен қамтамасыз етті. Я хочу восстановить славу КЖТМ. Да, да. В другой части. Эти годы мы сохранили базу того, что было. И чертежи есть, все у нас есть. Постепенно будем поднимать. Ну, может, немножко в другом плане. И переносить на гражданскую продукцию тоже будем. Зауыт жұмысын қайта жаңғырту ісі басталып кетті. Бұған дейін тек қорғаныс жабдықтары жасалса, қазір азаматтық салаға қажет құралдар да көптеп шығарылады. Это цифровые приставки. Это когда Казахстан переходил на цифровое телевидение. Мы 500 тысяч штук исполнили. Еще заказы, да? Да. Сейчас уже рынок в основном насыщен. Бұл өңірдегі бір ғана өндіріс орнының әлеуеті. Аграрлы аймақ осылайша өзге де салаларда ілкімді істерін ілгерілетіп келеді. Президенттің айрықша назарындағы облыстың мақсат міндеттері ауқымды. Бұл біріншіден ауыл шаруашылығында өнімділікті арттыру болса, екіншіден әлеуметтік салада тиісті инфрақұрылым қалыптастыру. Рауан Мыңбаев, Айдос Меделбеков, солтүстік Қазақстан облысынан. Елімізде соңғы 3 жылда 15 мыңдай өрт дерегі тіркеліп, мыңнан астам адам қызыл жалынның құрбаны болған. Иә, отпен күресте осалмыз. Мұны министрдің өзі мойындап отыр. Бұл өзекті мәселе бүгін мәжілісте өткен үкімет сағатының өзегіне айналды. Әріптесім Қорған Төреқожа тарқатып айтады. 2015 жылдан бері 3,5 мыңға жуық адам тілсіз жаудан зардап шеккен, 1,5 мыңдай көз жұмды. Бір ғана өрт төңкерілген материалдық залал 12 миллиард теңгеден асып жығылған. Себеп көп. Әуелі төтенше жағдайға қарсы шараларға қаражат аз бөлінеді.
кей жылдары тіпті бөлінбеген. Мәселен, былтыр өртке қарсы техникаларды сатып алуға бір тиын да жұмсалмапты. Тиісінше материалдық база әлсіз. Өзекті мәселе мәжілістегі үкімет сағатында кеңінен талқыланды бүгін. Ішкі істер министрі парламентке баяндамасымен қоса отпен күресте қолданылатын құрал жабдықтарын ала келіпті. Көрме арқылы барынша әлеуетін көрсеткісі келген шығар, қарасаң енді шетінен бәрі керемет. Су жаңа, бірақ айтпасқа болмас. Астана қаласындағы өртке қарсы қызметтің өзі қажетті техника, құрал жабдықпен тек 35%-ға ғана қамтамасыз етілген. Мұны министр Қасымов мырза да мойындап отыр. У нас возникают проблемы тушения пожаров в высотных зданиях. Елордада бей ғимараттардағы өртті сөндіру қиынға соғып тұр. Қосымша арнайы 34 техника қажет. Бұл мәселемен қазір айналысып жатырмыз. Алдағы уақытта жол картасы арқылы алатын боламыз. Техника өз алдына. Өрт сөндіру бөлімшелердің жағдайы да мәз емес. Ел ішінде бүгінде 422 өртке қарсы депо бар. Жартысынан астамының тозығы жеткен. Ғимараттар ескі. 23-і апатты жағдайда тұр. Бұдан өзге 23 депо жалға алынған нысандарда орналасқан. Тілсіз жауға қарсы әлі ел бойынша 137 кешен салу керек. 422 өртке қарсы бөлімшенің жағдайы сын көтермейді. Шықпа жаным шықпаның кебін киіп отыр екен. Оны айтпағанның өзінде көлік құралдарының жағдайы тіпті адам аяйтын халде. 40%-ы 70-90 жылдары шығарылған тозған ауыстырылуды қажет етеді. Ақиқат осы. Техника ескі, ескілердің өзі жетпейді. Бұл бір. Келесі кемшілік өрт қауіпсіздігі қатаң қадағаланбайды бізде. Үйлердің өзінде отқа қарсы талаптар сақталмаған. Сондықтан болар тілсіз жаудың 70%-ы осы тұрғын жайларда тіркеліп отыр. 2017 жылы 10 мыңдай, биылғы 9 айда 6438 үй отқа оранған. Салдарынан 206 адам мерт болып, тағы 242-сі жарақаттанған. Келгенде бәрі сұрақылыққа һәм бассыздыққа кеп тіреліп тұр. Қазір республикамызда жобалау кезінде немесе салу барысында өрескел бұзушылыққа жол берген 60-ға жуық объект пайдаланып жатыр. Мәселен, Астана қаласы Қосшығұлұлы көшесі 20-21 мекенжайында орналасқан тұрғын үй кешенінде түтіндемейтін баспалдақ, түтінді кетіру жүйесі және өртке қарсы ішкі су құбыры жоқ. Өкінішке орай мұндай фактілер жеткілікті. Өртке қарсы шаралар неге атысты қаралады? Мұның сыртында адам өмірі тұрған жоқ па? Сөйтсек, заңнама әлсіз. Өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзғандар үшін жауапкершілік тым төмен, әр асса айыппұлмен құтылады. Тіпті бәз біреулер үшін қауіпсіздік ережесін сақтамау экономикалық тұрғыдан тиімді болған. Мәселен, өрт сөндіру жүйесін жұмысқа қабілетті жағдайда ұстау үшін орта есеппен айына 3 миллион теңгені құрайды. Ал оның болмаған үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінде 410 бабының бірінші тармағына сәйкес ең көп дегенде 50 айлық есептік көрсеткішті айыппұл көзделген. Бүгінде ол 120250 теңгені құрайды. Жауапсыз қалдыру бассыздыққа жол береді. Жалпы биылғы 3 айда ел ішінде 1240 сауда нысаны тексеруден өткен. Нәтижесінде 15 мыңнан аса заң бұзушылық анықталыпты. 1220 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, оларға жалпы құны 19 миллион теңгедей айыппұл салынған. Енді тексерісті айтпай барып жүргізу қажет. Мұны бүгін мәжіліс төрағасының орынбасары Владимир Башко мәлім етті. Мы предупреждаем их за месяц. Адамдар көп шоғырланатын сауда ойын сауық орталықтарында тексеріс болатыны бір ай, бір жыл бұрын ескертіледі. Сәйкесінше басшылықтары бәрін қатырып қояды. Сондықтан жылдық жоспарда тексерістің өзін уақытын айтпай жүргізген дұрыс шығар. Осыны қарастыру керек. Мәжілісте мәлім болған келесі мәселе өрт сөндірушілердің мәртебесі, сала мамандарының жалақысы аз. Бұл ақиқат. Күшті құрылымдардың арасында осы құтқарушылардың айлығы ең төмен. Алдағы уақытта өзгенің өмірі үшін өз өмірін қатерге тігетіндердің еңбек ақысын өсіру жайы қаралмақ. Бұдан бөлек өртке қарсы қызметкерлердің дәрежесін әскерилермен теңестіріп, оларды баспанамен қамту жоспарланып отыр. Қорған Төреқожа, Әлібек Әлиев, Хабар 24, Астана.
Өртпен күресуге тұтас әлем дәрменсіз болыпты. Калифорнияда нуормандық үйреткен от қалаларда күлгі айналдырып, бой бермей барады. Жалына Лос-Анджелес, Малибу, Калабасы шаһарларын шарпыды. Соңғы мәліметке қарағанда, табиғат апатынан қаза тапқандардың қатары 31-ге жеткен. Тағы 100-ден астам тұрғын ұшты-күйлі жоғалып кеткен. Не өлісі, не тірісі белгісіз. Ал от өршіген үстіне өршіп барады. Мән-жайды тілшіміз жалғап айтсын. Қазір Калифорнияда үш ірі өрт ошағы тіркелген. Тілсіз жау аймақты солтүстігі мен оңтүстігінен қыспақ қалғандай. Алғашқы өрт өткен бейсенбі күні өңірдің солтүстігіндегі Таунсенд-Оукс қаласына жақын жерде басталды. Лаулаған жалын 42 мың гектар жерге жайылып, Парадайс қаласы от қоранды. Өңірден 150 мың тұрғын эвакуацияланды. 7 мыңнан астам ғимарат тып-типыл жанып кетті. Жалынын тақап қалғанын көріп, отбасымызбен түнде көштік. Бұған дейін хабарланған орынға барып едік, барлығы жанып кеткенін көрдік. Бұл жақта 20 жылдан астам өмір сүріп келем, бірақ мұндай өртті алғаш көруім. Тілсіз жаудың ырық берер түрі жоқ. Лаулаған от енді тынық мұхиты жағалауына қарай жылжып, осы аудандағы мекендерге қауіп төнген. Олардың ішінде курортты Малибу мен Калабасас қаласы бар. Дәл осы мекендерде кейбір америкалық жұлдыздардың үй-жайы орналасқан. Ал мамандар қазірге дейін өрттің тек 20% сөндірген. Оны толықтай өшіруге 3 апта уақыт керек дейді. Көкті тұмшалаған қою қара түтін ұшақтардың өртті сөндіруіне кедергі. Біз оның жайылуын болдырмауға бар күшімізді салып жатырмыз. Алайда күннің құрғақ әрі желді болуы көп қиындық туғызып тұр. Өрттің неден тұтанғаны әлі белгісіз, бірақ президент Дональд Трамп бұл орман шаруашылығын қажетті деңгейде басқармау деп аймақ билігін сынға алды. Оның пікірінше жыл сайын бөлінетін миллиардтаған доллар қаржы дұрыс жұмсалмайды. Трамптың сөзінің жаны бар, өйткені Калифорнияда орман жыл сайын от қоранады. Мысалы, өткен жылы қазан айында болған өрттен 15 мың гектар алқап күлге айналып, 5,5 мың ғимарат жанып кеткен еді. Дәурен Ақашұлы және Оразымбетова, хабар 24. Грузияның батысында да орман өртеніп жатыр. Таң атқалы Зекари елді мекенінде қар баласы. Өрт сөндіру жұмыстарына 200-ден астам маман мен ондаған мобильді техника жұмылдырылған. Қазірге дейін орманның 5 гектары күлге айналды. Құтқарушылар оттың ауылдық жерлерге жетпеуіне күш салып жатыр. Елдің ішкі істер министрлігі қылмыстық іс қозғады. Зекари алқабындағы жағдай жіті бақылауда. Мұнда жалын шарпыған ауданның көлемі артқан жоқ. Өртті сөндіруге құтқару қызметінің 200 адамы мен орман департаментінің мамандары толық жұмылдырылды. Қазіргі кезде жағдай тұрақты деп айталамын. Палестиналықтар Израиль әскерімен қақтығысқа түсіп, таяу шығыстағы жағдай қайта шиеленісті. Мәселе Израиль әскерінің Газа секторына құпия операция жүргізуінен туындаған. Түнде арнай топ осы өңірге өтіп, Хамас әскери қанатының бір басшысын ұрламақ болады. Бірақ атыс басталып, бір израильдік әскери оқ қашқан. Тағы бір жауынгер жараланды. Израиль ұшақтары палестиналықтарды қазір нысанаға алса, Хамас Израильдің оңтүстік аудандарын зымыранмен атқылады. Сөйтіп, екі арадағы бейбіт келісімге қауіп төнді. Премьер-министрі Бенямин Нетаньяху Париждегі сапарын тоқтатып, шұғыл елге оралды. Қазір Израиль әскері Газа секторына қарай қосымша жасақтар шоғырландырып жатыр. Хамас та өз бөлімдерін дайындап, штабта қауіпсіз жерге көшірген. Жағдай шиеленсіп, Израиль әскері Хамасқа қарсы ауқымды операция жүргізген күннің өзінде ол оң нәтиже береді деп айту қиын. Себебі екі тарапқа да шиеленіс қажет емес. Ауғанстан астанасы Кабулде лаңкестік әрекеттен 8 адам мерт болды, тағы 6 жараланды. Ішкі істер министрлігі өкілінің мәлімдеуінше, бір содыр полиция бекетінің қасына келіп өзін жарып жіберген. Шабуылды Ирак және Левант лаңкестік ұйымы ұйымдастырған. Әскерилердің айтуынша, соңғы уақытта бұл ұйым содырларының лаңкестік әрекеті жиілеген. Жаһандағы осындай дүрбелең мен геосаясаттағы тұрақсыздық Орталық Азияға да әсер етуі мүмкін. Астана клубының 4-ші отырысында сөз алған Атлантикалық кеңестің аға сарапшысы Ариэль Коэн осылай дейді. Сарапшының ойын қостаған өзге қатысушылар келер жылы Еуразия кеңістігі бірнеше қауіп-қатермен бетпе-бет келеді десті. Олар Қытай мен ақш текетіресінің шиеленісуі, таяу шығыстағы жанжал, Ресей мен батыс арасының одан әрі нашарлауы, сосын этнос пен конфессияралық шиеленістердің ушығуы. Сондықтан құрлық елдері бірігу шарт, дейді олар. Өйтпеген жағдайда аймақ жаһандық шиеленістердің алаңына айналады.
езжу по всему миру и... Мен көптеген елдерде болып, әртүрлі есептермен танысып жүремін. Ақш пен Қытай арасындағы шиеленіс ушығып келе жатыр. Көпшілік сауда соғысы басталғанын айтады. Сол себепті де мен біздің ұсынып отырған есебімізбен танысуға шақырамын. Әлемдегі тұрақсыз жағдайға қарамастан, Қазақстан инвестиция бойынша жақсы нәтиже көрсетуде. Алдағы уақытта осы бағытты дамытуға баса назар аударған жөн. Қазақстандық Air Astana компаниясының Embraer 190 ұшағы төтенше жағдайда Португалияның әскери әуежайының біріне қонды. Оқиға кеше Астана уақытымен кешкі сағат 21:30-да болған. Техникалық тексерістен өткен ұшақ әуеге көтерілген кезде басқару жүйесінен ақау шыққан. Сөйтіп экипаж дереу Лиссабон әуежайынан көмек сұрайды. Нәтижесінде әскери ұшақтар қолғабыс етіп, Бежа әуежайына қонуға жәрдемдеседі. Айтарлықтай зардап шеккен ешкім жоқ, алайда екі адамға дәрігердің көмегі қажет болған. Air Astana өкілдерінің айтуынша, компанияда мұндай жағдай бұрын-соңды болмаған. Ал ұшақтың төтенше жағдайға ұшырауы Португалияда жасалған жөндеу жұмыстарының сапасыздығынан болуы ықтимал дейді компания басшылары. Қазір оқиғаға қатысты тексеру басталды. Ұшақты шығарушы компаниямен бірлесіп ауқымды тексеріс өткізіледі. Ең алдымен әуедегі техникалық ақаулардың не себепті болғандығын анықтау қажет. Содан кейін дәл осындай келеңсіздіктің қайталанбауына мүмкіндігінше кепілдік алуымыз керек. Ал сынақ шаралары жасалғаннан кейін ғана ұшақтың ұшу-ұшпауы мәселесі қаралады. Ақтауда тұтас бір отбасы астан ұшынып, 3 жасар бала бақилық болды. Қалған 5-еуінің жағдайы нашар. Облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында жатыр. Қайғылы оқиға түнде болған, отбасы кешкі асқа шұжық қосылған макарон жеген екен. Арайда 1-2 сағат өткен соң отбасы мүшелері бірінен кейін бірі құсып, өздерін жайсыз сезіне бастаған. Тек таңертең ғана жедел жәрдем шақырып, дәрігердің көмегіне жүгінген. Ауыр халде түскен 3 жасар баланы дәрігерлер аман алып қала алмады. Ол облыстық аурухананың жансақтау бөлімінде көз жұмған. Қазір отбасындағы қалған мүшелер дәрігерлердің жіті бақылауында. Үшеуі бала, үлкені 11 жаста, кішісі 2-де. Дәрігерлер олардың жағдайын орташа ауыр деп бағалап отыр. Алдын ала болжам бойынша отбасы мерзімі өтіп кеткен шұжықтан уланған. Қызылорда облысының Жаңақорған ауданында 100-ден астам уақ мал қырылып қалды. Шалқи агентінің тұрғыны жеке қойларын Байгенже ауылының қыстауына жайған. Сол кезде өрістегі мал белгісіз кеселге ұшыраған. Ветеринарлар ауру ошағына зерттеу жүргізіп, өлген 30 қойды өртеп мал қорымына көмген. Қазір ауырып тұрған түліктер оқшауланып, қан сарысуы және қосымша антибиотиктермен емдік шаралар жүргізіліп жатыр. Мамандар жайылымдардан бөлек қоражайларды да залалсыздандыруға кіріскен. Ұшқан қыз жүгірген аң бәрі тамақ үшін, ол су ішеді, ол ағын су, тоқтап қалған су, қазіргі су тапшы болып жатқан жағдайлар бар. Сол шалшық судан отравление болуы мүмкін, мысалы ішкен судан, болмаса азығынан отравление болуы мүмкін. Енді қазіргі таңда болжамда диагноз бойынша лептиспироз ауруына күмәнді болып тұр. Лаборатория қорытындысы сол лептиспироз ауруына нақты диагноз беретін болса, шығын өтелетін болады. Қазақстанның орталық мемлекеттік мұражай қоры Ыстамбұлда Ұлы даланың тарихи мәдени келбеті деген тақырыпта халықаралық көрме ұйымдастырды. Атаулы шара елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Түркиядағы тілшіміз Меруерт Қанағат рет-ретімен баяндайды. Түріктерінде Ұлы даланың тарихи мәдени келбеті атты халықаралық көрменің ашылуы кездейсоқ емес. Себебі түрік жұртымен тарихымыз, тіліміз, дінімізбен мәдениетіміз бір. Ыстамбұлда ашылған көрмеге Қазақстан Республикасының қоғамдық даму министрі Дархан Кәлетаев, Қазақстанның Түркиядағы елшісі Абзал Сапарбекұлы, Түркі кеңесі бас хатшысы Бағдат Әмреев, Түрксой бас хатшысы Дүйсен Қасенов пен қала тұрғындары қатысты. Сондай-ақ тарихи шарада Қазақстаннан келген ұлттық аспаптар тобы өнер көрсетті. Көрмеге келушілер бірінші бөлімде сақтар, үйсіндер, қаңлылар, сарматтар, ғұндар мен түркілер кезеңдегі көшпелі халықтың мәдениетімен өнерін қамтып көрсететін археологиялық бұйымдармен танысады. Екінші бөлім қазақ халқының тұрмысымен дәстүрлі мәдениетін сипаттайтын этнографиялық коллекциялармен таныстырады. Ыстамбұлдағы әйгілі түрік және ислам мәдениеті музейінде Қазақстанның орталық музей тарапынан Ұлы даланың тарихи мәдениет келбеті атты көрме ұйымдастырылғалы отыр. Көрме біздің елбасымыз Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың әйгілі рухани жаңғыру атты мақаласының аясында өткізіліп отыр.
шартты түр көрме екіге бөлінеді. Бұл ежелге көшпелдер мәдениетті. Бұл жағынан өздеріңіз білесіздер, Қазақстанда өте көп артефактылар табылды. Көрмеге келушілердің дені түрік жастары. Себебі мектеп оқулықтарында алтын адам туралы деректер көп айтылады. Ұлы даланың тарихи мәдени келбеті тек қана қазақтардың емес, сондай-ақ түріктердің де тарихи мұрасы. Алтын адам туралы бұған дейін көптеген деректер есіткен болатын. Тарихи туындыны Ыстамбұл қаласында көру ерекше сезім сыйлайды. Бұндай тарихи мұраларды Түркияда жиі көруді қалаймын. Көрменің мақсаты Қазақстанның мемлекеттік орталық музейінің бай коллекциясын көрсетумен қатар қазақ-түрік мәдени байланысын әрі қарай дамуына септесу. Меруерт Қанағат, Седат Тенде, Хабар 24, Түркия, Ыстамбұл. Және Әубәкірова және Жұлдыздар. Танымал пианинашы, Қазақстанның халық әртісі және Әубәкірова шығармашылығының 30 жылдығына орай Парижде осындай атаумен концерт берді. Кеште Еуропада білім алып, елдің абыройын шетелде асқақтатып жүрген өзгеде қазақстандық музыканттар өнер көрсетті. Шараны еліміздің Франциядағы елшілігі, Франциядағы Қазақстан күзі әлеуметтік мәдени жобасы аясында ұйымдастырған. Жәния Әубәкірова келі сахнада жүрген 30 жылдың ішінде Францияда талай мәрте өнер көрсеткен, бірақ Парижде концерт бермегеніне 5 жыл болды. Виртуозды музыканты көрге француздардың асыққаны сонша карто залында ине шаншар жер болмады. Талғамы бей көрерменге маэстрада ерекше бағдарлама ұсынды. Жыл сайын, ай сайын, күн сайын ізденіп жүремін, жаңа бағдарламаны, жаңа шығармаларды үйреніп. Мынау бағдарламаны жақсы көремін, өйткені камералық музыка бірігіп. Мысалы, мен былтыр жеке концерт қойдым. Биыл камералық музыканы. Француздарға жас таланттарды таныстыру үшін және Әубәкірова украиндық аккордеоншы Роман Юсипей мен қазақстандық скрипкашы Ержан Құлыбаев пен виолончельші Сәния Дүркееваны шақырған. Бізді Европада, Қазақста жас таланттарды бірге жинап, осы бір керемет залда ойнауға мүмкіншілік жасағанына өте қуаныштымын. Ұстаз ретінде де көп, одан біз көп нәрсені үйренуіміз керек біз. Ұстаз бен шәкірттері бірігіп, әлемдік классика алыптары Бах, Шопен, Шнитке мен Шуберттің ең күрделі туындыларын көпшілікке ұсынды. Музыканттардың әрбір шығарманы бар жан тәнмен сезініп, беріле ойнағанына француз жұрты тәнтті болды. Француз тыңдарманы өте талғампаз, бірақ сол талғампаз көрермен Парижде Бахтың хоралын ешқашан пианино мен аккордеонның бірігіп сүйемелдеуінде тыңдап көрмеді. Соған куә болды. Және Әубәкірованың осындай жас таланттармен бірге өнер көрсетуі үлкен құрметке лайық. Бұл керемет кеш. Аккордеоншы да, виолончельші де бәрі бірінен бірі өткен мықты музыканттар. Себебі мұндай әлемге әйгілі шығармаларды бірнеше аспаппен ілесіп ойнау оңай емес. Музыканттар француз композиторлары Равель мен Франктың туындыларында құйқылжыта орындап, көпшіліктің таңдайын қақтырды. 2 сағаты концерттен рухани азық алған көрермен таланттарды қайта-қайта беске шақырып, қошеметті жаудырды. Және Әубәкірова мен Жұлдыздар концерті енді Австрия, Германия мен Польшада жалғасады. Бақыт Топтаева, Франция, Хабар 24. Генуяның Карло Феличе театрында ине шаншар жер жоқ. Астана операның Италиядағы гастролі осылай өтті. Қазақстандық опера әртістері Людвиг ван Бетховеннің 9-шы симфониясын орындап, жаһан жұртын бейбітшілікте өмір сүруге үндеді. Жалпы 9-шы симфония маэстраның сүйікті шығармаларының бірі болған. Қазақстанның еңбек сіңірген әртістері Жаннат Бақтай, Дина Хамзина, Нұрлан Бекмұхамедов және Талғат Мұсабаев музыкалық туындыны әнге қосып әуелетті. Айта кетерлігі, бұл Астана операның Италиядағы алғашқы сапары емес. Генуялықтар қазақстандық әртістердің өнерін бұған дейін де тамашалап тәнті болған. Сөйтіп алда тағы бір концерт беруге шақырған. Бұл Қазақстан мен Италия арасындағы мәдени байланыстың нығая түскендігінің белгісі дейді опера басшылығы. Мы привезли два произведения. Девятую симфонию Бетховена. Біз Бетховеннің достықты паш ететін туындысын ала келдік. Бұл туындының мән мағынасы терең. Ол әлемдегі келісімен ынтымақтастыққа үндейтін тамаша шығарма. Ал елордада Астана публицистикалық драмасының тұсаукесері рәсімі өтті. Туындыны Қожамияров атындағы мемлекеттік академиялық ұйғыр музыкалық театры сахналады.
қойылымда Астананы Алатау бөктерінен арқа төсіне көшіруде елбасының қандай табандылықтан қана бейнеленеді. Әу баста президент ұсынысы көпшіліктен қолдау таппаған. Оның жүзеге асуына Нұрсұлтан Назарбаевтың қайсарлығымен көрегендігі тікелей себеп болғандығы баршығаян. Қойылым Астананың 20 жылдық мерейтойына арналды. Оның сценарийі Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан жолы кітабының негізінде жазылған. Айта кетейік, елбасының кемеңгерлік келбеті Қазақ театрының сахнасында тұңғыш рет сомдалды. Алматыдан осы Астанаға, Астананы көшіру қиын болған, қарыстық көп болған, барлығы маған түсінбеген деп айтқан, бірақ біз өзіміз білмейміз ол уақыт қалай болған. Соны біз қарап, сол бір ай уақытын алдық, 6 июн 94 жылдың, 6 июль 94 жылдың. Сонда болған бақия депутаттар қарсы шыққан, сол қарсылықтарын бәріне осы бүгін спектакльда көрсетеміз. Бір адам бізде бас рөл. Ол роль президентінің ролі Искандеров Азиз деген артистіміз ойнайды. Қалғандарының фамилиясы жоқ. Солай жасаған біз. Қалғанда бәрі писатель, жазушы, журналист, актриса, студент, депутаттар осылай. Әлемнің даңқты ауыр атлеттері биыл Түркменстанға жиналды. Өкінішке қарай ондағы халықаралық додада жерлестеріміз көпшілік күткен нәтижені көрсете алмады. Ел мақтанышы Илья Ильин жарақатына байланысты жарысқа мүлдем қатыспаған олимпиада чемпионы Нижат Рахимов болса өз салмағында жүлдеден қағылды. Осы және өзге де спорт жаңалықтары алдағы топтамада. Ашхабатта ауыр атлетикадан әлем чемпионаты аяқталды. Биылғы байрақты бәсекеге 88 елден 600-ден аса спортшы жиналған болатын. Олардың арасында 20 қазақстандық та бар. Жарыс қорытынсы бойынша ұлттық құрама қоржынына бір күміс пен бір қола жүлде түсті. Яғни 25 келіге дейінгілер арасында Арли Чонтей, екінші орын алса қыздар арасында Надежда Лихачева үздік үштікті түйіндеді. Ол 75 келі салмақта сынға түскен болатын. Өкініш көрі жерлестеріміз алтынға қол соза алмады. Соның нәтижесінде жалпы есепте тек 13-ші орынға тұрақтады. Топ басында 7-1 алтын алған Қытай құрамасы болса, Таиланд пен Иран спортшылары үздік үштікке кірді. Қазақстан, Өзбекстан және Ресейдің ең үздік каратэшілері бұл жолы Атырауда бас қосты. Каспий кубогы деп аталатын халықаралық турнир 200-ден аса қатысушыны жинады. Олар балалар, жасөспірімдер, жастар және ересектер арасында бірнеше салмақ дәрежесі бойынша өзара мықтыны анықтады. Негізі ұлттық республикалық Кюкушинкай-кан каратэ федерациясы өңір-өңірде халықаралық турнир өткізуді дәстүрге айналдырған. Мәселен, өткен жылғы байрақты бәсекені Семей қаласы қабылдаса, биылғы таңдау Атырауға түсіп отыр. Өткені еліміз бойынша бұл спорт түрімен 7000-нан аса адам айналысады десек, соның 1200-і осы аймақтың өрендері. Астана өз тарихында алғаш рет дзюдодан ел чемпионатын қабылдай. Елордада күнделікті небір жарыстар өтіп жатқанымен дәл осы спорт түрінен ересектер арасындағы біріншілік болмапты. Айтулы жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 500-ге жуық спортшы қатысады. Олардың арасында әлем және Азия чемпионаттарын және олимпиада ойындарының жүлдегерлерінен бастап, болашағынан үміт күттіретін жастар да бар. Олар Дәулет спорт кешенінде 4 күн бойы өзара мықтыны анықтайды. Жарыс алдында арнайы баспасөз мәслихатын өткізген сала мамандары чемпионат қорытындысы бойынша ұлттық құрама жаңадан жасақталатынын атап өтті. Семейдегі Алаштану орталығында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында 5 кітап жарық көрді. Қазақ, орыс, түрік, ағылшын тілдеріндегі біздің мағжан кітабы ақынның өмірі мен шығармашылығына арналған. Ал академик Манаш Қозыбаев арналған тұлғалық энциклопедия мен Манаштану мәселелеріне арналған 2 томдық жинақ еліміздің тарих ғылымындағы жаңа бір белесті айқындайды. Жарық көрген дүниелердің ең қызықтысы балаларға арналған энциклопедия. Аманаты Алаштың деп аталатын жинақта Әлихан Бөкейхановтың 77 мысалы, танымдық әңгімелері, Ахмет Байтұрсынұлының 40 мысалы, Шәкәрім мен Мағжанның шығармалары бар. Бүгінгі айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.